Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бізде рационал сандарды көбейту тақырыбы. Яғни біздер алдыңғы сабақта қосуды, азайтуды үйренген едік, иә? Сонымен қатар арақашықтық таптық не арқылы? Модуль арқылы. Енді біздер бүгін рационал сандарды көбейтуге келеміз. Естеріңізде болса, натурал сандар көбейткенде қалай жүзеге асушы еді? Соған бір мысал келтірейік, иә? Мысал үшін бізде 3 деген санды 3-ке көбейтетін болсақ, бұл не деген сөз еді? Натурал сандарды көбейту керек. Яғни 3 деген санды өзіне 3 рет қосу деген сөз. Яғни әрбір қосылғышты өзіне тең қосынды еді, яғни 3 рет қосамыз, себебі 3-ке көбейтіп тұрмыз, иә? Яғни өзіне 3 рет қосу деген сөз ғой. Бұл бізде натурал сандарда еді, яғни мәні бұның 9-ға тең болады. Бұл түсінікті. Ал енді рационал сандардың ішінде, мысалы үшін -3-ті көбейтсек 3-ке. Ол не деген сөз? Ол да дәл жоғарыдағы натурал сандардың қасиетін, ережесін қолданады, ешқандай өзгеріс жоқ, соны сақтаймыз. Яғни -3-ті өзіне 3 рет қосамыз, яғни қараңыздар. -3-ті өзіне неше рет қосамыз? 3 рет қосамыз деген сөз. Ал енді қосып көрейік. Бұл не деген сөз? Әрбір 3-те әрбір қосылғышта -1 көбейтіліп тұр, солай ғой. Яғни қалай? Мысалға мен -3-ті былай жазсам болады. 3 көбейтілген -1 деп. Демек, әрбір -3-те, яғни 3 көбейтілген -1 бар, әрқайсысына -1 ортақ көбейтіліп тұр. Оны жақшаның сыртына шығаруға болады. Жақша ішінде не қалады? Мұнда 3 қалды, 3 қалды, 3 қалды, иә? 3 қалды, 3 қалды, 3 қалды. Бірақ не бар? Минус бар. Енді 3-ті өзіне 3 рет қосатын болса, ол 9. Алдында таңба сақтаймыз, сонда -9 шығады екен. Яғни теріс санды оң санға көбейтетін болсақ, оның мәні бәрібір теріс сан шығады деген ереже пайда болады. Тағы бір айтам, иә? Теріс санды оң санға көбейтсек, оның мәні теріс сан шығады. Ал енді теріс санға көбейтсек, мысалы үшін -4-ті көбейтейін, -2 келеді. Иә? Бұл не деген сөз? Бұл жерде тағы жоғарыда қасиет қолданамыз, яғни -4 деп отқанымыз не? Ол 4 көбейтілген -1 көбейту. Мұнда -2 ол дегеніміз 2 көбейтілген -1 деген сөз. Енді қарайықта біз көбейтуге байланысты рационал сандарда терімділік қасиет орнылады. -1-ге -1-ді көбейтейін, бірінші. Және көбейтейін, 4-ке 2-ні көбейтсем, ол бізде 8, е? Енді қараңыздар, теріс санға теріс санды көбейтсек, бізде әрқашан оң сан шығады. Яғни -1-ге -1-ді көбейтсек, ол бізде 1 шығады, 1-ді 8-ге көбейтсек, 8-дің өзі шығады. Осыдан шығатын қорытынды, яғни бізде теріс санға теріс санды көбейтсек, яғни таңбалар теріс болатын, е? Сандарға теріс санды көбейтсек, мейлі ол қанша болса да, мысалы үшін -4-ке -2-ні көбейткен секілді. Одан әрқашан оң сан шығады. Теріс санға теріс санды көбейтінісі оң сан шығады. Ал жоғарыда керісінше, теріс санға оң санды көбейтсе, немесе оң санға теріс санды көбейтсе, онда теріс сан шығады. Ал оң санға оң санды көбейтсеңіз, әрине оң сан шығатын, ол түсінікті. Яғни 3 түрлі әдісін қарап көрдік, 3 түрлі жағдайын қарастырып көрдік. Бұл бізде осындай бір рационал сандардың көбейтудегі бір ерекшелігі болып табылады. Және сонымен қатар бізде -1-ге көбейту деген ұғым қайдан келеді? Мысалы үшін рационал санды -1-ге көбейту. Мысалы, немесе кез келген бір санды -1-ге көбейту. Мысалы үшін бізде А деген сан болса, ол бізде рационал сан. Оны біз -1-ге көбейтетін болсақ, А деген санның таңбасы өзгереді, немесе қарама-қарсы санға айналады. Яғни ол бізде -А болып жазылады. Мысалы үшін қарайық, А бізде оң сан болсын, мысалға 3 болсын, немесе 4, мысалға 10 болсыншы. А 10 болсын, оны көбейтейік -1-ге. -1-ге көбейтсек не болады? -10 болады. Яғни осылай орындалады. Енді керісінше, мысалы А бізде теріс сан болсын дейді. А теріс сан болсын, мысалға -10 болсын. -10-ды көбейтейік нешеге? -1-ге.
минус 10-ды минус 1-ге көбейтетін болсақ, таңбасы өзгереді. Яғни минус болса плюс болады, плюс болса минус болады. Яғни сол санның модулінің өзі, яғни теріс сан болса оны оң санға айналдырады, ал оң сан болса минус 1 оны теріс санға айналдырады. Яғни тура сол сан, бірақ таңбасы өзгеше деген сөз. Яғни минус 1-ге көбейткеннің сондай бір ерекшелігі бар. Яғни бұдан шығатын нәрсе, яғни жаңағы заңдылықтың ешқайсысын бұзған жоқпыз. Теріс санға теріс санды көбейттік, оң сан алып тұрмыз. Оң санға теріс санды көбейтіп, теріс сан алып тұрмыз. Ешқандай ереже бұзылған жоқ. Барлығы дұрыс, иә? Жақсы. Бұл бізде 1-ге көбейту, яғни минус 1-ге көбейту болып табылады. Мысалы үшін, мынандай мысал қарастырып көрейік. 0,5-ті көбейтейік минус 1-ге, немесе минус 1-ге көбейтеміз 0,5. Ол не деген сөз? Ол минус 0,5 деген сөз. Яғни жай ғана таңбасына минус қоя саламыз. Жақсы. Ал енді 0-ге көбейту. Яғни рационал санды 0-ге көбейту. Мысалы үшін бір b деген рационал сан болса, оны 0-ге көбейтсек, немесе 0-ге қандай да бір рационал санды көбейтсек, мейлі b деген 0-дің өзі болса да бәрібір. Ол бізде әрқашан 0-ді береді. Яғни санды 0-ге көбейтсек, ол 0-ді береді. Немесе 0-ді санға көбейтсек, ол да 0-ді береді. Яғни 0-ді 0-ге көбейтсеңіз де, ол бізде 0-ді береді. Жақсы. Ол мысалдар, мысалға b бізде үш бүтін жүзден жеті болсын делік. Оны 0-ге көбейтетін болсам, ол 0 шығады. Немесе 0-ге қандай да бір санды көбейтейік. Мысалы үшін, минус 7-тен 4-ті көбейтейін. Ол бізде бәрібір 0-ді береді. Яғни осындай бір қасиеттері бар екен. Бұл рационал сандарды көбейтуге байланысты. Және 0-ге байланысты белгісіз бір саны бар құрамында, яғни айнымалысы бар теңдеуді шешкен кезде, мұндай 0-ге бір қасиеті болады. Мысалы үшін қараңыздар. 5 көбейтілген 2х плюс 1 тең 0 деген теңдеу болса. Яғни бізде көбейтіндіге байланысты жеке-жеке 0-ге теңестіруге болады. Яғни қараңыздар, 5 ол тең ба 0-ге? Ол 0-ге тең емес. Демек, жақшаның іші 0-ге тең деген сөз. Яғни 2х қосылған 1 тең 0 деген сөз. Мұнан x табатын болсақ, 1, яғни x неге тең болады? 1 бөлінген, минус 1 бөлінген 2-ге тең болады, е? Неге осылай теңдеуді шешуге болады? Яғни 0-ге теңестіретін болса, екі қандай да бір көбейткіш, оны жеке-жеке теңестіруге болады. Әрине бізде 5 0-ге тең емес сан болғаннан кейін, онда жақша ішіндегі өрнек, яғни белгісіз саны бар, ол бізде 0-ге тең деген сөз. Осы жерден теңдеуді шешіп, x-ің мәнін табуға болады екен. Немесе осыған ұқсас мындай бір мысал келтіруге болады. Осындай бір теңдеу берілсін, яғни x қосылған 1 және көбейтілген арасында көбейту бірақ жазбаймыз, е? X азайтылған 1 тең 0 деген. Енді осы жағдайда не істейміз? Бізде x-ің барлық бір өрнекті, яғни жақшалардың көбейтіндісін 0-ге айналдыратын x-тің мәнін табу керек. Қанша мәні бар, яғни теңдеудің түбірін немесе шешуін табу керек. Ол үшін не істейміз? Екеуін жеке-жеке 0-ге теңестіреміз, яғни x плюс 1 тең 0 және x минус 1 тең 0. Енді x орнына қандай санды қосып, оған 1-ді қоссам 0-ге тең болады. Яғни 1-ге қарама-қарсы санды қоссамыз, ол минус 1. Демек 1-дің ішінен шығады x, яғни берілген теңдеудің, яғни x белгісі саны минус 1-ге тең болған шығады. Теңдеудің бірінші шықты, бір түбірі шықты. Екіншісі, x-тің орнына қандай санды қойып, одан 1-ді азайтсам 0 шығады. Әрине ол x тең 1 деген мәні. Әріптің мәні. Мінекей осылай 0-ге байланысты белгісіз сандарға бар құрамында, яғни теңдеу болса, 0-ге теңескен болса, оны жеке-жеке, яғни арасында көбейту амал болған, көбейткіш түрінде жазылған болса, жеке-жеке 0-ге теңестіріп алып шешуге болады екен. Әрине 0-ге тең болатын жағдай болса, егер мынау секілді сан болатын болса, ол әрине 0-ге тең емес, сол себепті екінші бөлігін қарастырып 0-ге теңестіріп x-тің мәнін табуға болады екен. Бұл 0-ге байланысты тағы бір ерекшелігі. Жалпы теңдеу шешкен кезде оған тағы да келетін боламыз. Сонымен қатар бүгін не үйрендік? Бүгін не үйрендік? Соны бір қорытындылап кетейік, теріс рационал санға оң санды көбейтсек, оның мәні әрқашан теріс сан болатын білу керекпіз. Және теріс санға теріс санды көбейтсек,
Оның мәні әрқашан оң сан болатынын білу керекпіз. Жақсы. Және оның ережелері, яғни -1-ге байланысты. Кез келген рационал санды -1-ге көбейтсек, ол сол санның таңбасын өзгертеді. Минусқа немесе плюсқа. Яғни мысалы 10-ды -1-ге көбейтсек, ол -10 береді. 100-ді -1-ге көбейтсек, ол -100-ді береді деген секілді. Немесе керісінше, иә? -10-ды көбейтсек, яғни теріс санды көбейтсек -1-ге, ол оң санды береді. Екі теріс санның көбейтіндісі, ол екі санның модульдерінің көбейтіндісі болды. 10-ды береді. -10-ның модулі ол бізде не болады? 10 болады. -1-ның модулі ол бізде 1 болады. 10-ға 1-ді көбейтсек, 10-ның өзі шығады деген секілді. Осындай бір қасиеттерін, ерекшелерін пайдалануға болады екен. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.